Құрметті көрермен, ассалаумы ғалекім, бұл сұхбат бағдарламасының кезекті шығарылымы және бүгінгі хабарымыз дәрі-дәрмекпен, тегін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету және дәрі-дәрмек айналымы мәселелеріне арналып отыр. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі фармация комитеті төрағасының орынбасары Ержан Жүнісов мырза студиямызға келіп отыр. Ержан, алдымен қош келдіңіз дейміз. Қайырлы кеш. Сонымен алғашқы сұрағымыз, бұл енді күрделі мәселе және өзекті мәселе, сондықтан осы тегін дәрі-дәрмекпен халықты қамтамасыз ету мәселесі қалай шешіліп жатыр? Енді бұл жерде негізгі мәселелерімізді айтып кететін кезек, жалпы тегін дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етілу, жалпы бізде осы 2019 жылға арналған тізім бойынша 1184 позициядан құрап отыр. Бұл дегеніміз мынау диспансерлік есепте тұрған және сонымен қатар стационарлық емдеудегі пациенттерге қатысты болып келеді. Енді бұл жерде тегін дәрі-дәрмектерді дәрі-дәрмектермен толығымен осы жылдан бастап уақытылы және мынау уақытылы толығымен әр пациенттерге жету үшін біз 2018 жылдың тамыз айынан бастап сатып алу процедурасын бастап, қазіргі уақытта жалпы қаржыландыру бөлінген сомасын есептегенде 94% қазіргі уақытта сатып алынып отыр. Бұл дегеніміз енді бұл жерде негізгі енді мәселелердің бірі жалпы қозғап отқан барлығына енді қажеті бұл амбулаториялық қамтамасыз етілу болып тұр дәрі-дәрмекпен. Бұл жердегі нақты диспансерлік есепте тұрған пациенттерге байланысты болып жатыр. Бұл амбулаториялық қамтамасыз етілу, яғни дәрі-дәрмектермен. Осы қазіргі уақытта, бүгінгі уақытқа дейін жалпы 24,5 миллиард сомаға дәрі-дәрмектер алынып, осы қаңтар айынан бастап толығымен белсенді түрде жөнелту жұмыстар жүргізіліп отыр. Яғни бұл жұмыстар жоспарлы түрде медициналық ұйымдарының мынау сұраныстар бойынша қамтамасыз етіліп отыр. Енді бұл жерде айта кететін жайт, жалпы мына бірыңғай дистрибьюция жүйесі арқылы мына пациенттерге 45 нозология бойынша қамтамасыз етіліп отыр. Бұл жерде медициналық ұйымдарының сұранысы бойынша 499 дәрі-дәрмектердің атауымен жалпы 105 миллиард теңге сомасын құрап отыр. Енді бұл жердегі тағы да айтап кететінше, бүгіндікке толығымен 25,5 миллиард сомасына дәрі-дәрмектер жөнелтіп медициналық ұйымдарға жеткізілген болатын. Сонымен қатар бүгін осы жылдың басынан бастап 1 миллионнан аса рецептер жазылып берілген болатын. Бұл жалпы 5 миллиард сомасын құрап отыр. Сонымен қатар мынау енді сатып алудың нәтижесінде жалпы едәуір бірыңғай дистрибьюция тарапынан сатып алудың процедурасының арқасынан экономия отыр бюджеттен. Жалпы бұл 19,6 миллиард теңгесін құрап отыр. Бұл үнемделген ақшаның қаражаты Денсаулық сақтау министрлігі тарапынан қосымша бюджет комиссияда қарастырылып, және қосымша дәрі-дәрмек алады немесе басқа да медициналық мұқтаждарға жұмсалатын туралы қарастырылатын болады. Жаңа амбулаториялық деп айтып отырсыз ғой, бұл дегеніміз сонда жаңағы емдеу мекемелерін жеткізетін дәрі ғой, иә? Әрине, бұл тегін дәрі-дәрмектер. Иә, әрине, тегін дәрі-дәрмектер, бұл стационарлық және сонымен қатар амбулаториялық қамтамасыз ету бағыттағы мәселелер. Енді дәрі-дәрмектер тізіміне келетін болсақ, биыл қаншалықты бұл тізім өзгерді? Мүмкін толыққан шығар, немесе қысқарған шығар? Әрине, бұл тізім жылдан жылға жаңартып, себебі бұл үлкен едәуір, былай айтқанда, күрделі жұмыс. Бұл жерде тек қана дәрі-дәрмектердің тек қана клиникалық тиімділігі және қауіпсіздік жағына және сапасы жағына тек қана жоғарыда тасатты тұрған дәрі-дәрмектер ғана тек қана кіреді. Енді осы дәрі-дәрмекті жеткізуде бірқатар проблемалар туындайтыны белгілі ғой. Мысалы, егер сондай бірдеңе туындап жатқан жағдайда оны жедел түрде шешу мәселесі қаншалықты жолға қойылған? Әрине, мынау денсаулық сақтау министрлігі тарапынан жалпы бұл бағытта біраз жұмыстар жасалуда. Яғни бұл жерде мысалы 2018 жылдың мысалы нәтижесінде біз мынау қоңырау шалу арқылы пациенттерге біз кейбір жерлерде кейбір дәрі-дәрмектердің мысалы тегін берілетін дәрі-дәрмектердің толығымен бармағандығын анықталған болатын. Сондықтан біздің тарапынан бірнеше жобалар қарастырылып отыр. Бұл біріншіден бір негізгі жобалар бойынша бізде өзімізде тегін медициналық
дәрі-дәрмектер бойынша ақпараттық жүйеміз бар. Аталған ақпараттық жүйесі арқылы толығымен сол жердегі диспансерге есепте тұрған пациенттерге барлығына SMS хабарламалар жіберілген болатын. Жалпы 3 миллионнан аса хабарламалы жіберетін. Бұл жалпы алатын болсақ 1 миллион 900 пациенттерге қатысты болып келеді. Сонымен қатар одан басқа жобалардың бірі, мысалы, бізде SMS хабарламадан бұрын байланыс орталығымыз бар. Ана бұрынғы дистрибьютор тарапынан қарамағында біз 1439 деген номермен, сол номерге шалу арқылы Қазақстанның кез келген жерінен тегін қоңырау болады бұл. Өзінің дәрі-дәрмек алу, алмау туралы осы жерден ақпарат алуға болады. Сонымен қатар қазіргі уақытта мобильдік қосымша әзірленіп отыр. Аталған мобильдік қосымшада толығымен әр дәрі-дәрмектің толығымен ақпаратын көруге болады. Сонымен қатар қазіргі уақытта өздеріңіз білесіз, мынау жаңа заң жобасында бірнеше соңғы осы 2018 жылдың желтоқсанында бірнеше бірқатар өзгерістер енгізілген болатын тон кодекске. Бұл сол жерде мынау қазіргі уақытта толығымен дәрі-дәрмектерге баға реттеу бойынша сол жерде сол мобильдік қосымшада сол ақпараттарды көруге болады. Енді денсаулық сақтау министрлігімен қоса, жаңа халықаралық ынтымақтастық аясында осы дәрі-дәрмекті жеткізу мәселесі қалай шешіліп жатыр? Өте орынды сұрақ. Бұл жерде әрине мына денсаулық сақтау министрлігі мен мына халықаралық ынтымақтастық жағына үлкен дамыту жағынан үлкен жұмыстар жүргізілуде. Бұл жерде 2016 жылдан бастап мына бірыңғай дистрибьюция арқылы келісімшарттар жасалып отыр. Яғни біріккен ұлттық ұйымдар бас ассамблеясы бойынша, сонымен қатар ЮНИСЕФ деген халықаралық ұйымы, сонымен қатар қазіргі уақытта біздің мынау осы 2018 жылы көптеген жұмыстар жүргізілудің арқасында жалпы СОПТЮБИ деген халықаралық қормен келісімшарт жасалып, осы 2019 жылға туберкулезге қарсы 1 миллиард теңгеге келісімшарт жасалып, жалпы 2,5 пациенттерге жаңадан 2 дәрі-дәрмек, яғни 2 препаратты алып отыруымыз жоспарлауда. Бұл дегеніміз деламинид және бедаквилин деген препараттар. Бұл енді жалпы қуантатын жаңалық, себебі бұл препараттардың өзгешілігі мынау өз тиімділігімен мына қазіргі емделіп жатқан дәрілерге салыстырғанда тиімділігі өте жоғары болып келеді. Жақсы, осымен уақытымыз енді аяқталған, айтуға мәжбүрмін. Өйткені уақытқа да бағыну керек, сондықтан студиямызға келіп, ойыңызбен бөліскеніңізге мыңда бір алғыс дейміз. Құрметті көрермендеріміздің естеріне салайық, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі, оның ішінде фармация комитеті төрағасының орынбасары Ержан Жүнісов студиямызға келіп, тұшымды ойымен бөлісті. Әзірге айтарымыз осы, келесі жүздескенше күн жақсы.